Құрметті ақтаулықтар, құрметті қазақстандықтар, біз бүгін осы Ақтауда 27 микрорайонда 24 үйден 7 квартирадан әдемі салон аштық. Енді осы бүгінгі салонның қыздары Гүлшара ханымға сөз берейік. Гүлшара ханым, осы жерде істеп жатқаныңызға қанша ай болды? Саламатсыз ба баршаңызға! Осы істеп жатқанымызға бір 2-3 күн болды, ашқанымызға жақында. Осы Ақтау қаласында 27 микрорайон, 24 үй, 7 квартира. Осы компанияға келгеніме где-то бір ай жарым болды істеп жатқаныма. Мына шашым алды түсіп қалған, мына екі жері, суреттерін жіберемін. Содан шашымды төрт рет қырдым. Мына «Корни имбиря», осы корпорацияның майы, шашқа жағып, сосын аппаратпен жүргізіп 15 минут, аптасына үш рет, төрт рет, бес рет істеуге болады, не обязательно каждый день. Шашым өсіп жатыр бір, и еще оның үстіне қарайып жатыр. Мына түсіп қалған жерлерін не үшін қырып отырдым? Потому что шашым жаңағы түсіп қалған жерлері өспей, енді қазір өсіп жатыр әдемі болып. Енді әдемі болып өсіп жатыр шашым, қалың, и еще тартсаң да түспейді. Мына май деген күшті, керемет. Ана 5-6 сантиметр глубинаға түсіп, ана луковицаларды тірілтіп, кровообращениені улучшать етіп, мына шашты өсіріп жатыр. Шаш еще қап қара болып өсіп жатыр, көрдіңіз ба мына артын? Қап қара болыпты. Қап қара Керемет. болып өсіп жатыр. Қап қара өсіп келе жатыр екен. Иә, өсіп келе жатыр, міне. Енді біздер бетті әдемі қыламыз сол аппаратпен. Алты направлениясы бар: шейный остеохондроз, межпозвоночная грыжа, простатит, бесплодие, миома, киста, варикоз, табан ауыратын адамдарға, соларға. Желкедегі тұз. Желкедегі тұз, солардың бәрін емдейміз осы бір аппаратпен. Бір аппарат. Және біздің Эра Ботаника косметикасының Да. Кремдеріменен емдейміз. Кремдері: гель, гиалурон, дрожь және денеге арналған мынау имбирный масло және перцовый масло, иә. Енді сіздің осы жерде істеп жатқаныңыз 1,5 ай болды. 1,5 айда алған результатыңыз, шашыңыз өтіп, өте қуаныштымыз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Телефон номеріңізді қалдырыңызшы. 8 778 665 67 02. Осы телефонға хабарлассаңыз болады. Сосын үйренем, бесплатно үйретеміз бұл жерде. Үйренем, ақша табамын десеңіз, осы жерге келіңіз. Өте Атым жақсы. Гүлшара.